Я же тебе написал где-то неделю назад. А что с ним жопер месим? Ты спокойно мапи, с набой вошел. Чего? Мин, он да и месим, брат. Сигмали, ай тот хан сюзни месим. Куни ханча там, мари, тубули сик тит мне, берми, да берми, тубули сик мне мумы. Вот так. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Есть ему ган? Сам, хуй месим, брат. Есть там. Сука, дай перчатки, сука, давай. Ана, күндерме шығып, не сәп қолан сақсын, вайпынып тәқті көрмей көрсін болу. Сол көріп атқан жоқ күнгі, сол үшін айтып атырмын да, характері бар жігіт деп атырмын. Алысын? Штеңге демейм. Харуном хочу еще один бой провести, Шамилем. Яков мне вызов бросал, брат. Как бы поддерживали общение к нему, к этому человеку только уважение. Соның бәрін бастан етіп тұлайын, Аллаға басат, келеш жылы, смело. Сен уже үшінші рет ұставасы ғой, үшінші рет келесі. Солай. Не уже ли мен сондай противный адам маған уже? Противный емес, противный емес. Баршаңызға ассалому алейкум, достар. Приветствую вас всех на RFC Conference. Сегодня со мной, как всегда, мой соведущий Василий Тахтай. И основатель первого поп-ММА промоушена в Казахстане Рамазан Рамбердиев. Друзья, для вас мы подготовили огромное количество интересных поединков, которые мы на этой пресс-конференции сегодня будем обсуждать. Я обещаю, эта пресс-конференция будет очень жаркой и интересной. Ну а перед началом выпуска, друзья, не забывайте подписаться на наш канал, поставить лайк и, конечно же, оставить свой комментарий, за кого из бойцов вы будете болеть. Погнали! Друзья, огромная благодарность нашему главному спонсору-партнеру компании OneX. OneX развивает спорт не только в Казахстане, но также во всем мире. Самые большие выигрыши, моментальные выплаты и самые высокие коэффициенты, широкий спектр спортивных событий. Переходи по ссылке в закрепленном комментарии, используй наш промокод OneXRUH и получи крутой бонус от нашего партнера OneX. Достар, бүгін біз пресс-конференциямызды Мапоқтан бастаймыз. Мапоқ, қош келдің. Сені осы жерде көруге әр қашанда қуаныштымыз. Қош келдің. Рахмет. Қалың қалай, Мапоқ? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, жақсы. Сен ұтылып қалды деп, Қазақстанның бәрі түңіліп кетті. Мапоқ ұтылды деп. Енді сол бойдан кейін Даниярмен не өзгерістер, не жаңалық? Тренировканы бастадың ба? Соны айтшы. Жоқ, тренировка істеп жүрген жоқ. Неге тренировка істемейсің? Енді мен негізінде жалпы медиа саласының адамы ғой. Вайн. Жоқ, енді кішкене бір 30-40 минут тренировка істесең. Білмеймін енді оны. Істегің келмей ма? Істегің келмейді деп айтшы, шынымды айтсайшы. Қатты істегім келмейді негізінде. Сөзін ашық айтайын. Тренировка вообще істемеймін. Лапа орам десең, бокс қатысам десең, біз көмектесіп береміз ғой ол жағынан. Жоқ, бар ондай. Жедет көмектесетіндер көп. Бірақ білмеймін енді соған уақытымды бөле алмай жүрмін ше. Или үйренбеген ба ол нәрсеге деп қарап қалсаң. Өзіңіз де қашан деп отырсыздар ғой. Қош келдің, Мапоқ. Енді бүгінгі сенің қарсыласың ол Қарабашев Арсенхан. Анау Бішкектен келіп отыр. Қош келдің. Всем ассаламу алейкум, казах эле. Хочу представить себя. Меня зовут Арсенхан, блогер из Кыргызстана. Давайте пройдем насчет сопернику. Да я не знаю, если честно, сопернику конкретно, чем он занимается. Поэтому я где-то слышал, он мастер спорта по блюда. Я так и слышал. Это правда, Мапоқ? Жаның активатор, Мапоқ. Не, я серьезно говорю. По какому блюду, смотря, если честно? Лагман, я так слышал, лагман? Да, особо. Не, не лагман. Ты любишь, да, лагман? Бешпармак, бешпармак, да. Мастер спорта по бешпармаку. По бешпармаку, да. Позару нет, позару нет. И вот так. Снет. Ну, добро пожаловать, Арсенхан. Расскажи о себе более подробно, чтобы наши зрители, подписчики поняли, откуда ты, чем ты занимаешься, занимался ли ты спортом.
Да, я вот недавно я из Кыргызстана прилетел. И особо я в Москве там жил уже особо 5 лет. Вот первый раз я сюда пришел, и потом я наблюдал Мапоха. Я хотел с ним подраться. И а вот, где ты его увидел впервые? Его я в Москве, я все так и наблюдал, как он с мультиком двигает. Поэтому хотел его научить нормально драться, понимаете? Вот так, Мапох. Жди, короче. Ты сам занимался спортом? Да нет, я же как Мапох. Раньше, когда я молодой был, 7-8 лет. Остальные я уже блогером занимаюсь уже сколько уже? А ты что, вайны уже снимаешь в Инстаграме? Ну да, вайны, фильмы будем снимать. Ну, сам я же актер. А, ты актер, да? Да, да. Мапох да. Тоже актер? Не, он что-то не очень похож. Плохо отыгрывает, да? Ну да, вообще. Ноль. Неге не ел, да? Ноль. Кино, да, ойна алмайсын, дейді тұрстап. Бірек кино, он көрведін, дейді. Еще Мапох, я же тебе написал где-то неделю назад. А что сен жоп бермесін? Без поп кеттім ба, пи***сына бойға шығып. Не сен написал же я тебе? Нет, почему не ответил? Брат, ен маған күнінде қанша адам жазады ғой? Сен пи***тім ба, на саған не, на 100 адам жазым ба бір күнде, на? Жоқ, мен ондай емеспін, брат. Сен маған айтып отқан сөзің емеспін. Брат, маған қанша адам жазады? Күніге қанша адам маған төбелесейік дейді, мен бәріне енді, бәрімен төбелесе бермеймін. Мен саған төбелесейін деген жоқ қой, мен сен адам қатар жатып отырсың ғой. Когда уже нам же составили же бойно. Брат, кешірші жарайды, мақұл, мен жауап бере алмаймын. Кешірмеймін мен сені, ептіңа. Мен білмеймін енді, өзім міндетім кешірім сұрау ғой, кешірім сұрайын енді сенен ше. Бірақ енді сен айтып отқан әңгімең артық та жерде. Ұят болады, майдаланбай қояйық та, қырғыз қазақ бір туған деп. Мына жерде барлығымыз айтамыз, сендер де айтасыңдар, біздер де айтамыз. Бірақ өйтіп артық кетпей ақ қояйық бір бірімізге. Жарай ма? Ұят болып қалады. Сөз. Жарайды деп ренжіп қойса. Енді жақсы. Жоқ, бір нәрсе деп отырмын. Жарайды деп ренжіп қалса деп отырмын да. Жоқ. Жоқ, нормально. Сен емес, мынау кімді айтып отырмын? Соперникіңді айтып отырмын. А, жоқ, ренжімейді, мынау жақсы жігіт қой. Енді қараңдар. Екеулеріңде бой болады. Иә. Сен дайындалмай жүрсің. Мен саған күнде звондап айтамын, дайындал, дайындал, мапоқ дайындал деп. Сен дайындалмайсың. Жоқ, ол өзім дайындаймын ғой клеткадан. Не қылдайсың? Өзім дайындаймын ғой сені клеткадан. Болды, өзің дайындасың, көреміз. Негізі қашан план, қашан негізі бойдың планы? Бойдың планы қашан? Иә, бой қашан болады? Бой уже скоро болады. Скоро? Иә. Ну болады ғой, короче. Бір екі күннің ішінде сендерде уже бой болады. Нақты датасын өздерің білесіңдер, қашан болатынын. Енді Мапоқ, сенде геймплан қандай? Мысалға мына жігіт жаңағы енді формада жігіт сияқты маған өзіме. Бірақ білмеймін енді нақтысын өзім. Надо узнать, он занимался или... Занимался вообще, да? Да, да, конечно. Как, каким видом спорта? С борьбой. Грэплинг, грэплинг. Борьба, да? Да. Ну, грэплингом занимался серьезно. Борьба деген, андай астына кіріп кетіп көтеретін емес па? Иә, иә. Е, үстіге шығасың ғой, қайрат түсесің, епті, бляк. Конечно, бұтқа келесің ғой, епті. Жарайды, мақұл. Үстіге шығайық, түсейік. Сосын не болады? Қалай, қалай? Үстіге шығып түскеннен кейін не болады? Ну, пиздец болады ғой, ептіна. Уже жатасың ғой, пиздецна. Құтып отырсың ғой, ептіна. Хорошо, жарайды маған. Мапоқ, сен бойға планың қандай? Сен қарсыласың серьезно настроен енді. Үстіңе отырамын да ұрам дейді, болды. Мен планым... Я думаю, вот очень интересный бой будет, вот реально. Вот прямо у меня уже, грубо говоря, уже 500 тысяч подписчиков. Вот они уже ждут. 500 тысяч подписчиков у тебя? Да, я это собрал, вот 6 лет я сам лично собрал, который я снял видео. У меня сколько уже, холодный, жарный день был у меня. Я же снял, я сам собрал даже, никакой гиф. Вот так. Все они ждут меня, бои. Думаю, очень интересно. Я тебя заберу, родной, не переживай. Ну, у нас вот, кстати, с Кыргызстана очень много ребят выступают. Бойцы, потом есть физрук, есть Зарифхан. Тоже все ребята из Бишкека, из Кыргызстана, молодцы, тоже хорошо выступают. Да, да, да. Я думаю, у вас будет интересный бой, интересное противостояние. Вот. Какой у тебя геймплан на бой будет? О, Мапоқ, просто надо, да? Ракеша? Адамның тілі қысқарады деген ғой негізінде ше. Өзі қысқаратын жерлер бар екен, тілдің қысқаратын жерлері ше. Бірақ мен осы жерде тілімді қысқартып отырмын ше қазір. Ол жігітке де мысалы прикол ұстап, ары бері басына түсіп бүйту ойда болады маған ше. Просто енді Қазақстанға алғаш рет болып тұрсың, иә? Қателеспесем. Қалай алғаш рет? Мен жерім ғой бері, ептіна. Қазақ қырғыз туған ғой мен. Иә, дұрыс. Енді қазір осы жаққа бірінші рет келіп тұрған жоқсың ба? Бірінші, иә, бірінші рет келіп тұр.
Бірінші келгеннен кейін енді қонақ жайлық ретінде мен айтыр, не болса да басымды кішілейте тұрайын. Не болса да басымды кішілейте. Давайте, конкретно бой туралы айтайық, он бәріміз білеміз. Біз бәріміз сыйласып, бір-бірімізбен тату-тәтті өмір сүреміз. Жаңа мен әрқашанда айтам, бізге кім қандай ұлт екен маңызды емес. Бұл спорт, спорт октагонда болады, ол жерде кім мықты сол ұтады. Мысалға, иә? Сол үшін жаңағы біз ешқашан бөлінбейміз. Бәріміз бірдейміз, бәріміз бір-бірімізбен жаңа айтқандай дос ретінде араласып, жақсы қарым-қатынаста қаламыз. Бойдан кейін де, бойдың алдында да. Енді нақты бойдың өзіне келейік, иә? Мысалы, Мапох. Жаңа мен айттым, у тебя какой геймплан будет вот на бой? Ты видишь, он крупный, здоровый. Да, жауап тұрайын, айтпаса геймплан. Да не, мне это без разницы. Он там крупный, он толстый, тонкий, там мне без разницы. Я же знаю, то, что заберу Лёка первый раунд. Ну ты уронишь его просто. Да? Конечно, одну я вот даже так... не думаю даже. Да. Чё думать тут? Лёка это? Прям. Мен просто че, орша түсінбеймін жа. Жоқ, айтады, ол ойланады, несі бар дейді, шығамын да бір ұрамда болды қойсын дейді. Бір ара тұрама болды ма? Иә. Екінші мәрте ұрсай хотя бы десең. Енді көрсін, енді план сол болса көрейік, не болса да. Енді қазір мен мына жерде кесіп ешнәрсе айта алмаймын, өйткені октагонның ішіне кірген кезде бәрін ұмытып қаламын по-любому. Миыңа не келіп тұр, соны істей беремін ғой, папа деймін ғой барлығы. Болды, менің планым сол. Басқа ешқандай план айта алмаймын. Жоқ, енді Мапох, мен түсінбеймін, я вот не понимаю по поводу его подготовки. Он вообще не готовится, говорит, Вася, надо же готовиться к боям. Ну, ему нравится, наверное, так. Видишь, он даже говорит, что это ясное голос, дело, там. То, что он подготовка для лагма вечером, днем, утром, и все. Это уже тренировка считается, понимаете? Да? Правда? Да. Он может быть, мазохист, может, нравится ему выходить, там не тренироваться, без тренировок, раз-раз получить. Неге өз-өзің қинай сендей сәл, дайындалмайсың ба, дейді Вася. Дайындалсам қиналып қоятын сияқты. Вася, өз көмектеседі саған дайындалу. Мен енді Павлодарға бармаймын ғой. Астанаға. Астанада. Дистанционно, WhatsApp-пен звондайсың да былай. Мапох, сен уверенсің ба мен ұтуға? Ау? Ұтуға уверенсің ба мені? Не ұтуға? Ұтуға говорю. Ұтуға жоқ, енді кесіп нәрсе айта алмаймын. Ты же уже не уверен. Вот я сам, например, я уверен. Жарайды. Сүмірейіп қалды. Бауыр шығып кеттім. Мен ешнәрсе айта алмай жатырмын мен ше. Или нем жетпей жатыр ма, білімім жетпей жатыр ма. Сен духың түсіп қалды, понимаешь, Мапох. Там стоим вот так. Стойка тұршы мына. Стойка, стойка, просто Мапох. Стой? Да. Вот так. Тихо, тихо, тихо. Это большие парни. Достар, достар, достар. Эй, тихо, тихо, тихо. Стандар, стандар. Достар, достар. Сабыр, стандар, сабыр, стандар, достар. Успокойся. Ахтылек сен, қарсыласың ба? Ахтылек сен, қарсыласың ба? Блядь, я вот не могу понять, вот одно я скажу здесь. Ты любишь, да, спачка так ударить? Мен жібеш, блядь. Не, у нас же перчатки есть, давай минуту дадим. Стоп, брат, қонақсың, як вот, наверное. Қонақсың, отыр вообще. Ты что, что ли, ты вообще соображаешь? Бля, пацаны, либо меня держите, либо его, ёпты. Стой, стой, слышь, джиктер. Отырсы, да, ше, отырсы. Ахтылек, отырсы. Все. Все, сядь, сядь. Мен не ауазыр, чё ж мен? Когда физруки здесь сидел, то же самое сделал. Не видно. Эсэм, есть мы кем? Сам, хуй мисс по. Дай перчатки, сука, давай, скачем здесь нам. Реально сделаем. Давай перчатки выскочим здесь, ёпту. Ты что, со мной подраться хочешь? Садись, садись, бауырым, продолжим. Все, достар, вот он дашь, джектер. Эй, ган, это хуй, когда сука здесь физрук сидел, тоже самое сделал. Ты что, любишь нахуй? Джигиттер, вот он, джигиттер, вот он. Шахтовый ган. У вас завтра бой, пацаны. Джигиттер, джигиттер, вот он. Ахтлик, ахтлик, джигиттер. Я не дома, слышишь? Вот он, вот он.
Жігіттер, мына жерде просто тұрыңдар, жақын жерде, все. Жігіттер, сабыр ұстайық, сабыр ұстайық. Сіздердің әрқайсыларыңда бой бар. Не, брат, вот сядь и скажи, мы тебя все выслушаем. Не, с ним тоже организуйте бой, лично, Ақтілек. Бізде осындай ситуация болғанда перчатка кет. Бірақ бұл жағдайда енді сіздер қарсыластарың бөлек. Ақтілектің қарсыласы бөлек. Тикош, жайыңда қалдың ба, Тикош? Мен түсінем, бәрін қызусыңдар. Ондай болады. Бірақ енді тәртіп ұстайық, жігіттер. Тәртіп ұстайық. Бұл жаңа келіватқан адам, жалғыз өзі, оны түсініп отырым. Қалай не болып атқанынша, ол өз қарсыласымен сөйлесіп отыр. Сендерде қарсыластарың бар. Егер, мысалға, сендерде бой болып, мапоқ екеулеріңде, одан кейін сен айтсаң, мысалға, жаңағы, Ақтілекпен бойға шыққын келеді. Ол жерде біз уже сөйлесе аламыз да оның бәрін. Хорошо? Жоқ, негіз андайда мапоқ өзіміздің бауырымыз, конфликтіне адам емес. Нау, қонақ деп атырмызда, барлық айтатын ажақта көрермендер айтады. Қонақты сыйламайсыңдар ма? Үйтпейсіңдер ме айтады да, қонағымыз келіп, аузына келген айтып атса, қалай не үшін неге сыйлаймыз? Деген сияқты әңгіме ғой бұл жерде. Қонақ өз орнын білу керек та, артық кетпеу керек, лишний сөйлемеу керек. Сонда бұндай жағдай болмайды. Қазақта да жақсы сөз бар ғой, қонағын төрге шығарса да, басына шығармаған дегенші. Сондай әңгімеде айтпесе, бұған ешқандай, мен бұны бірінші рет көріп тұрмын, ешқандай нем жоқ. Барып, нефтему мапоққа кеп, нау, болмайды да ондай негізі. Түсініп тұрсын ба? Все, договор, можно? Вот теперь слушай внимательно. Че, тыңдайсын, ят бол. Вот общий, я говорю. Вот недавно Мурат здесь был, да? Ты же Мурату поднял же руку. Ты же видишь, руки сломаны. Ты вообще соображаешь? Ты руку поднимаешь его. Он же тебя попросил то, что не ударит. Это уважение? Сен не қатысың бар оған, сен Мұратқа не қатысың бар? Ну, это че вот такое? Біздікеде солай сақты ғой. Конференцияда болған жағдайды айтып отырсың ба? Конференция? Біздікеде конференция болды ғой. Жоқ, конференцияда болған жағдайды. Да. Мен ұрдымбайдың Мұратты. Потом клетканың ішінен бер, Ақтілек. Клетканың ішінде бөлек әңгіме ол. Если, родной, если сен жазамаған жұмыс болса, базар емес, сөйле де. Если сен жазаған жұмыс болса, лучше сөйлеме, родной. Я тебе отвечаю. Қалай жасамаған? Сен жасағансың ғой. Ты именно Мұратты бастырдың, ты же, блядь. Ал не могу тебе, блядь, ответить дать. Понимаешь, потому что у него руку сломали, понимаешь? Мен конференцияда оған ұрған жоқпын оны мен. Брат, конференцияда болған. Бір нәрсе айтсам. Клеткадағы да. Сен, бәлі, мен сапернигім. Соны айтайын деп отқан әңгімем да. Просто мынандай да, мысалы мен ол жерде, Ақтілек пен Мұраттың ерегіскен жерінде, мысалы мен болған жоқпын, просто видеосын ғана көрдім. Базар жоқ, Ақтілек газовайт еткен екен да. Бірақ оның алдында қандай әңгіме болған, мен де білмеймін. Мына қонақ жігіт сіз де білмейсіз дұрыс па? Сөздің ашығында келгенде. Просто ол жерде мысалы Ақтілектің намысына тиетін бір нәрсе айтты ма, оны мен де білмеймін, сіз де білмейсіз. Ал жерде не болса да Мұрат қалибам Ақтілекке келіп қол көтермеді. Жоқ, дұрыс. Бұл жерде болғанда деле бұның тиешесі жоқ қой вообще. Байқашы, біз өкөз ұрсатпайлы. Жоқ, енді қазған айтты ғой, не үшін ұрған. Мапоқ конфликтінің жігіті емес та ол. Вот бауыр үшін просто жынан кетті, ренжімен енді, конечно. Нормально, мапоқ, без обид. Все, апшелер? Нормально. Жігіттер, қонақ сыйлай білейік. Ақтілек, брат, енді, брат, мен өзім айтып кете салайыншы, осы жерде ше. Ақтілек менің досым, бір салада, бір медиада жүрміз. Шынды керек, өте жақсы жігіт, өте молодец жігіт. Ешкімге бұның да конфликті жоқ негізінде ше. Просто енді мына жерде маған атылғаннан кейін шыдай алмай кетті. Сен де түсініп тұрсың ғой, брат, иә, ол жағын. Иә, конечно, конечно. Еркек болған екен өзі. Достары бір бірін қорғайды дегенсің. Бауыр екен, білген жоқ. Нормально, нормально, бәрі жақсы, әдем. Бірақ қонақ сыйлай білейік. Кешіріңіз. Е, нормал, қол алысып қойыңдар, жігіттер. Нормально. Ят болады бір-бірлерін. Да, реально, бірақ білмедім. Бауыр екен жерде. Енді бізде поп ма болғаннан кейін ондай болып тұрады. Иә, біреумен біреу ерегісіп қалады. Біз енді тәртіп болу үшін қолдан келгенін бәрін істейміз. Енді өздеріңе де айтарым, ол өз өздеріңді ұстауға тырысыңдар. Мысалға жаңағы екеулерінің де олардың да әңгімелері бар, мысалға ше. Мүмкін сендер білмейтіндер,
Мысалы, оның алында жаздым дейді, маған үдеме, тандаймды. Енді ол өзінің несінде, ішіндегісін айтып атырды. Сол үшін, достар, сәл ғана сабыр ұстаңдар, бір-бірінге. Сенің сабырыңа енді ештеңе жетпейтші, Мапоқ. Мен түсінем, әркімнің айтып атқаны сөзінің жаны бар. Бірақ бұл жігітінде айтып атқаны сөзінің жаны бар. Мысалға, тошты ол, мына жерде жалғыз өзі келді, оның қасында ешкім жоқ. Ол, мен сендерге айтарым, көпсі түсінбейді ол. Мысалға, біреуді мені жалғыз өзімді, мысалға, сен жалғыз өзің басқа жерге жібергенде, сен ол жерде жалғызсың, сенде бәрі бөтен болып көрінеді саған. Иә. Түсініп тұрсың ғой, иә? Енді ол екеуінің арасында болған конфликт, иә, оны түсініп отырым. Ол да бір жерден артық сөз айтып атқан мысалға болып отыр. Енді бұл поп-ойма болғаннан кейін, достар, шындықтың бетіне қарау керек та. Мысалға, қалай кім не болатын сөйлейтін. Сол үшін, енді сендерді бойларыңды күтемін мен. Жақсы қызық бой болады деп ойлаймын. Құдай қаласа бұйырса, бірақ енді еш нәрсе айта алмаймын, жеңемін, жеңілемін деген сияқты шығады. Я это уверен, очень интересный бой будет. Но Ақтілек, мысалы, қазір біз әлі Тикоштан да қазір секіріп өтіп отырдық та. Мысалға, екеулерінде бой болғаннан кейін, сен бойың өткеннен кейін саған жаңа Арсен ханмен бой қызық болатын еді ма? Арсен хан баты. Это очень интересно. Я это с удовольствием. Білмеймін, я согласен. Ойланып, ақылдасып деген сияқты. Да, конечно, пока что давайте. Бұл да уже сендерде жаңағы түсінбеушілік конфликт болып қалды да, мысалға, иә. Сол үшін алысқа кетпейік, бірінші осы алдымызда тұрған бойларды өткізіп алайық. Иә, иә. Сосын менің ойымша бұл өте қызықты бой болады. Енді стердаун жасайық, жігіттер. Олес. На камеру. Сол, ең бастысы, достар, бір-бірімізге андай қатты, енді қатты тиетін артық сөз айтпау ғой. Арсен хан, өзің де түсінесің. Арсен хан, өзің де түсініп отырсың. Бұл жерде жігіттер бәрі бір-бірі үшін жаңағы дайын тұрды жанын беруге. Сол үшін ең бастысы достық қой. Иә, иә, иә. Бір-біріміз қарым-қатынасымызды бұзбайық. Енді сендердің бойларыңды асыға күтемін. Екеуіңе де сәттілік, травмасы жақсы, әдемі бой көрсетіңдер. Официальный партнер RFC – энергетический напиток R7. Поможет повысить твой адреналин до максимума. R7 – это высокоэффективный напиток, который создан, чтобы обеспечить более устойчивую и здоровую энергию как для спортсменов, так и для обычных людей, достигающих высоких результатов. R7 – выйди на пик своих возможностей. Келесі бой ол біздің промоушында көптен бері төбелесіп жүрген жігіт, өзін мықты жағынан көрсетті деп айта алам. Ол Акрамбек Ерасыл. Қош келдің, Ерасыл. Я думаю, все помнят Ерасыла. Он участвовал в реалити рух. И также у него был очень близкий бой с Харуном Базиевым. Я победил его, брат. Неправильно. Да, это был очень красивый, зрелищный бой. Честно, опять же, очень много споров по поводу этого боя, но мне кажется, и ты сам это знаешь внутри, то, что у тебя еще хватало энергии, да, чтобы добить и забрать этот бой, чтобы не было никаких разговоров. Да. Я думаю, мы к этому еще вернемся. В первую очередь, рад тебя видеть. Все, спасибо. Как дела? Расскажи, как подготовка? Все отлично, брат, все хорошо. Готовился я где-то месяц к пахану Шамиль Галимов. Физическая форма у меня самая... Сейчас нормально подготовился. Ну, пахан не приедет. Да, поменяю такое соперника. Иногда случается, да. И твой соперник – это Руденко Дмитрий из города Астаны. Добро пожаловать, Дима. Рады тебя видеть в RFC, в рухфайтинге. Вот. Ты, думаю, смотрел бои Ярослава, да? Да, конечно. Да, представься, расскажи о себе. Зовут Руденко Дмитрий, вообще с города Астана. На протяжении 5-6 лет жил в городе Алма-Ата. Вообще у меня как база идет со смешанных недоборств. Но я ни в коем случае не оправдываюсь, я готов, я знаю, куда я шел. Я полностью готов к нему. Да откуда сам, брат? Местный или двухместный? Местный или двухместный? Че, давай, брат, продолжай.
Я говорю, мне прикол, а? Че, брат. Нормально, брат. Че, я не при чем. Я прикол, там, мама? Че, брат. Ринч палас, ну? Сейчас система, да, ринч палас, ну просто. Расскажи, Дим, тебя перебивают. Вообще, мы с ним общались, как бы поддерживали общение к нему, к этому человеку только уважение. Я только рад буду с ним возить октагон. В любом случае, тебе только уважение, брат. У тебя база? Смешанный, да? Тэквондо занимался, немножко смешанными занимался. Вась, ты его знаешь, да, вон со стороны? Не знаю. Не знаешь? Не знаю. Только что вроде спрашивал у него что-то. Не, я спросил, я когда написали со стороны, я удивился, думаю, со стороны. Потом он говорит, да, я, говорит, к вам пару раз в зал, говорит, приходил, да? Я, если честно, не помню просто, ну, может быть, да, приходил, я не помню, честно. А, Дим, смотри, такой вопрос. Ты говоришь, что у тебя база – это смешанное единоборство, правильно? У Ярослава база это бокс. У вас пока бой не узнаешь, пройдет. Не проверишь. Ну, я готов, я хочу попробовать это, мне это интересно. Посмотрим, что ну, будет. Ну да, в свою очередь я скажу то, что Ярослав провел свой крайний поединок, в котором очень, прям очень громко заявил о своей позиции в своей весовой категории. Да, на самом деле мы бы хотели увидеть еще очень много твоих боев в нашей лиге. Вот, один из своих соперников сейчас это Дмитрий. Я думаю, получится интересный бой, так как Дмитрий сам уверен в себе, в своих возможностях. Дим, то есть у Ярослава это школа бокса, понятно, да? То есть а какой у тебя примерный геймплан будет на бой с Ярославом? Как такого плана нету. Просто выйти, попробовать, посмотреть. Ну, а ни в коем случае, я говорю, я готов, я докажу это, покажу. Ну, я думаю, у Ярослава будет непростой бой. Почему? Потому что всегда, когда до этого он с кем дрался, боксеры же были ребята, тоже, он тоже боксер. И у них примерно движения все, да, похожие. А когда ты дерешься, например, с ММА-щик, там, смешанный, у них же удары корявые, там, откуда вот так вот да, летят. Да, да. И там непонятно, откуда прилетит. Вот, например, они вообще сложнее, да, бэкфисты вообще не бьют, например, да, я удивлен, хотя разрешено. Хотя вот смотришь, да, ну, многие роняют примерно. Как бы люди падают от невидимого удара, поэтому в любом случае как бы 50 на 50, это всегда так. Ну да, покер. Это бой, в бою может случиться все, что угодно. Но я то, что знаю точно, это Ярослав всегда показывает самые зрелищные бои. Однозначно. Вот. Это яркий боец, поэтому для Димы это будет настоящее испытание, так как первый бой в нашей лиге у тебя пройдет, не побоюсь этого слова, против уже опытного бойца нашей лиги. Поэтому в любом случае, я думаю, это будет интересный, зрелищный бой. Ярослав, подготовка. Ты говоришь, у тебя был месяц. Да, я очень хорошо подготовился. Да. Да, мы знаем то, что у тебя должен был быть другой соперник, да, но в связи с кое-какими обстоятельствами данный бой не состоится, но у тебя есть твой соперник. И какие бои следующие? Конечно, неправильно забегать наперед твоего соперника, но я хотел бы услышать от тебя твои планы в твоей весовой категории, с кем бы ты хотел, возможно, подраться в дальнейшем. В дальнейшем, брат, с хайповыми бойцами, с СНГ. Ну, Харуном хочу еще один бой провести, с Шамилем. Яков мне вызов бросал, брат, смело с ними можно подраться. Я покажу зрелищный бой. Кстати, да, Яша бросил тебе вызов после своего боя с Арби, да? Да. Да, я точно помню, он сказал, Рамазан, я хочу бой с Ярославом. Да, он сказал, еще мое Ярослав. Имя не... Да, да, да. Ну, Яша тоже очень сильный, хороший соперник, вот, но у тебя впереди бой с Димой. Дим, примерно как ты видишь бой? Ну, хотя бы, чтобы я что-то вот видел. Да, не могу сказать наперед. Как пойдет, так пойдет, ну... Ему явно не будет легко. Мы бой покажет, будем пытаться, да? Будем выкладываться. Ну тогда, я думаю, без лишних слов можно сделать стердаун. Шаг назад. Я вижу, у нас здесь есть еще один наш гость. Сунгат, как дела? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Алматы. Ассаламу алейкум, Казавели.
Рамазан, худинг, Василий, ассаламу алейкум. Бәрі өзі, кофтада жазып тұрғы бәрі. Өте керемет. Үн камераға үйренбегеміз. Мен білем сен кімге келіп тұрған примерді. Бітпеген конфликт. Бітпеген әңгіме бар бізде. Кука, бола ма сені? Конечно, болады, брат. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Брат, екеміздің бойымызға қалай қарайсың? Міндетті түрде жақсы қарайып, сен уже үшінші рет ұставатсың ғой, үшінші рет келесің. Неужели мен сондай противный адам маған уже бір адам? Противный емессің, приятнысың қайта. Мен саған алдында айтқан, приятнысың қайта. Бұндай азаматтар болу керек, қайта нәзік. Болды, рахмет. Нәзік жігіттерден қарағанда осындай батырлар болу керек. Мен сенімен өз күшімді сынасқым келіп тұр, көрсеткім келіп тұр. Алдында мен саған вызов тастадым. Сен бауырыңды бұрлап кететін ол слился, енді сенімен шығу керек біз уже. Бәріне қызықты деп ойлаймын бұл бой. Екеуміз давай бой жасайық. Мен сенімен бой жасаймын только из-за того, что мой брат слился, на самом деле он сказал: "Выйду", деп. Он меня эти подвел. Автор кетті ма? Он меня подвел этим. Ондай боп тұрады, да, теперь я за свои слова должен отвечать. И ты, сол, да, сөзде тұру керек. Сен үшінші рет келіп тұрсың, мың алғыс саған, мың да бір рахмет. Жасайық. Маған да, менің де өз болельщиктерім бар, маған да айтады, Кукамен шығу керексің. Мен де өзінен де тұру керекпін, жігітпін. Ол жерде чисто спортивный интерес. Рамазан бізге бой жасап бер. Алла қаласа, бірақ мен декабрьда тойым бұйырса. Құтты болсын. Құтты болсын. Рахмет. Содан кейін сәл демалып алып, январ, февраль айында бұйырса. Мен бірінші бой, осы соңғы бойымда қолым сындырып алғам, оны жақын балалар білет, менмен болған секунданттар білет, мен екінші раундта келіп айттым, қолым сындырып алдым деп. Бірақ мен бойда айтқан жоқпын оны, себебі енді атмасқа сияқты болып көрінеді ол. Мен жақындарым білет, қолым сынған. Сол, соның бәрін восстановить етіп алайын, алла қаласа, келесі жылы смело бой жасайық. Кука, сен сияқты жігіттерге, осы екеуің сияқты жігіттерге мен бой беруге әр қашанда дайынмын ше. Екеулерің бір-біріңді жаңағы ойнап, сондай сондай манерада бір-бірлеріңе айтасыңдар. Сен қандай салмағың әлі? 70? Мен 70-ден асып кеттім, 76-77. Мен салмағым 71-72 ғана. Мен ойымша, достар, ол салмақ жағына біз әлі келісеміз, сөйлесеміз. Ең бастысы жаңағы өздерің айтып отырсыңдар ғой, үш рет бір-біріңе вызов тастадыңдар, төбелескілерің келеді октагонда. Ең бастысы маған бұл жерде ұнап тұрған ол бір-біріңді сыйлап айтып отқандарың ше. Спортивный интерес деді ғой. Ол қазір уақытша нәрсе. Ертең адамбыз, басқа жерде де жолығамыз. Бұның бәрі уақытша. Адам күн адаммен. Дұрыс айтасың. Онда стердаун жасайық. Екеулерің бойларыңды күтемін. Камераға. Сәттілік, жігіттер. Сұңғат, көргеніме сен қуаныштым. Мен де қуаныштым. Бойда көріскенше. Негізі, Кука туралы әр қашалмаған бірден айт десе, мен тұрып айта берем оны. Негізі, өз батыр жігіт, мықты. Енді жас туралы айтпай қойын, айтпай қойын. Оны всегда айтам. Жақсы, жас намес дейсті, айтпай қойын. Ондай, мысалға, енді сен қазір жақсылап дайындалып жүрсің. Формаға кіріп атсың. Соның өзінде сен қандай бойлар жасап атсың да? Я, мен айтайын деген после последнего боя, Шовхалмен төбелестің. Мықты бой көрсеттің. Я, мен өте көп өзімнің нелерімді байқап қалдым, минустарымды жаңағы. И солардың бәрін максимально исправляю. И я, как я изначально сказал, то, что я хочу раскачаться в рухе и раскачать рух, да? Я это сделаю, пусть никто не сомневается. И у меня тоже, как вот Ярослав мой родной тоже, мы вместе начинали с Ярославом, да? Мы карты открывали, помнишь? Ең басында. Вот он тоже, гость с Астаны приехал, тоже один пришел поддержать его, и его, то есть я нейтрально здесь сижу. А так в целом я готов всегда. Я сені көруге әрқашанда қуаныштымын, және сенде де алдында қызық бой күтіп тұр. Я думаю, Вася, это будет интересный бой.
Сунгат, он также выступал у нас не раз. И я давно хотел бы увидеть, потому что Сунгат без конца, по-моему, вызовы кидает. Куки уже третий раз, да, по-моему? Нет, Сунгат молодец, я в чем в нем заметил Сунгате, то, что он это до конца. Он достиг своей цели, все, ты согласился. Я, Сунгат, я тебя уважаю за это. А так у меня тоже, брат, большие планы в будущем. Тоже хочу представлять РФС в большом промежуточных, больших масштабах. Берца, да. Это вот вы сами понимаете, о ком я. Я хочу опять подраться с Шохолом. Так что, Шохол, встречай меня, я скоро к тебе приеду. Давай сделаем так, чтобы он хотел с тобой подраться, да? Все, все. Друзья, не забываем про нашего главного спонсора и партнера, компания OneX. OneX поддерживает спорт и развитие его не только в Казахстане, но также во всем мире. Переходи по ссылке в закрепленном комментарии, используй наш промокод OneX.RUH и получи мега крутой бонус на OneX. А также тебя ждут самые высокие коэффициенты, широкий спектр спортивных событий, максимально большие выигрыши и, конечно же, моментальные выплаты. Поэтому переходи, регистрируйся. OneX. Достар, біз енді біздің осы конференцияның соңғы бойына келіп жеттік. Жаңа басында енді келе жатқан біз сол бойға, бірақ мына жерде иногда хипиш дейді ғой сол сияқты. Сонда жағдай болып қалды. Ақтілек, қош келдің конференцияға. Қош көрдік. Еламан, қалайсың? Ассаламу алейкум, жақсы бауырым. Өзіңде қалай? Жақсы, ақырындап. Және де Ақтілектің қарсыласы Тілеген Тикош анау Атыраудан келіп отыр. Ассаламу алейкум барлықтарыңызға. Қалайсың, Тикош? Қош келдің. Мен Аллаға шүкір жақсымын. Жақсы дайындықпен келіп отырмын осыда. Чуть бой у тебя не отобрали только что, да? Соны айтамын, мына жерде қызық болып кетті ғой, мына жерде енді өзінің досы үшін шығып отыр ғой енді Ақтілек. Мен де болсам сөйтетін ойлаймын, бірақ енді өздерінің арасында конфликт қой, құттай бір боқ болған болар, недоразумение. Бірақ енді бауырым, қонаққа келіп отырсың, қонақ ретінде қарап отыр, добро ты заславсы не принимай дейді ғой, сол сияқты кішкене өзің жақсы та. Да, ол жағын уже решили, я думаю. Иә, сол бана айтайын деп отырдым да, бәріне конфликт болып кеткенсің, құшын жақсы. Енді айтып отырсың ба сол? Иә, айтып жайын деп отырғам ғой. Иә, дұрыс ол. Енді қара, сен қарсыласың Ақтілек. Бұл ой кімнен келді негізі, жаңағы инициатива дейді ғой. Мен естігенімше Ақтілек саған қызық болды, Тикошпен бой жасау. Жоқ, Тикош маған вызып тастаған ғой. Баяғыда. Баяғыда басында, иә. А, солай басталды ғой. Иә, ең бірінші мен рухқа келмес бұрын сол бірінші Ақтілекке тастаған болатын. Мапоққа да тастаған болатын. Маған да болды. Тастай береді бәрін. Ертең тақтайға тақсайын деп тұр ғой. Ты большая мишень, в тебя трудно промахнуться. Все хотят, все хотят. Тикош, сен бой өткіздің, иә? Иә, бір бой өткіздім Бенземамен. Бенземамен бой өткіздің, ол бойда жеңіске жеттің. Аллаға шүкір, жеңіске. Красавчик, сен енді өзің жақсы көрсеттің негізі. Өзің бай айналысқан жігіт сияқтысың ғой. Неге сен Тикош занимался, да? Ты смотрел же его бой? Да, его на бой посмотрел. Мне кажется, да, у тебя база любительская была, да, такая небольшая. ММА, по-моему, да? Ну, смешка у тебя. Ну, енді дайындал өзім, ака тренермен дайындал жүрмін, тек қана бір тренермен, өзім ағаммен. Былай да оған дейін бір жарыс көріп не істеген бала емеспін. Күреске қатысқан боламыз ғой, баяғыда кішкентай кезімізде, өскенде. Енді мына Ақтілекпен бой туралы не ойлайсың өзің? Дым ойламаймын, қызықты бой, өте жақсы бой деп ойлаймын. Сол үшін енді Ақтілек үшін дайындалып келіп отыр осы бойға. Әдемі бой болады. ММА или? Жоқ, ММА деп айтып едім, мен стойкада қалып тұр ғой. Иә, стойкада деп айттым. Біріншіден енді салмағы да үлкен, сосын уже қазір жас келді ма, протрузия бар белде деген сияқты. Бірақ қара, салмақ жағы айтқанда, инициатива сен жақтан болды. Ол жағын ашық айтайық. Өткені біз бәріне бірдей салмақ бергіміз келеді, бірақ енді көп жігіттер қоймайды. Салмақтар разница болады, бірақ мен шығам жоқ. Өз полностью өз келісімен осы бойға шығып жатыр. Сенде Ақтілек не болды? Протрузия болды дейсің. Неден пайда болды ол? Сол тренажерный залға барғаннан ау дұрыс приседания жасамаймыз, дұрыс тренировкамыз дұрыс емес болды ма содан? Жоқ, олай болады ғой, например, да. Сен біреумен төбелесіп қалып жатсаң, есік алдында тұрмайсың ғой, былай болып қолмен бүйтейік сөйтейік деген сияқты. Алдында да вес болды, Бенземанда вес үлкен болды, шықтық қой, пайма алмай деп. Онда тұрған проблема жоқ деп ойлаймын.
бірақ енді нормально келістік қос, стойкім олса, стойкім шығады, түгілісіп жейміз ол, проблем жоқ. Сәмнелайсыз сұққан жоқ мол заңын, просто айтып атқан бол, атак түгілісіп қалып атсаң, көшеде де түгілісіп қалып атсаң, тұрмайсың ғой там, қолмен түгілісейік, бүйтейік, сүйтейік деген сияқты қалып. Жоқ, айтам, протрузиям бар еді, бірақ ренжімеші деп айтам. Дайындық қалай әкілік? Дайындық. Тикоштың бойын көрдің ғой сен, не ойлайсың? Тикоштың бойын көрдім, е, былай, нормально әйтеуір, пойдет. Бір кішкене Мұраттың алдында бір қызып алайын деп, ет қыздырып алайын деп. Енді өзің дайындығың қалай болды? Менде дайындық средний десем болады, бір жақсы деп айтпайым, жаман деп айтпайым, средний. Енді постоянно... Праздник көп болып кетті ау сен, праздник көп болып кетті. Дәрінің туған күні болды. Сол. Одан кейін тағы да бірдеңе болды. Сол туған күндер көп, той көп болып жатыр ғой. Шүкір қазақтың тойы бітпесін деп кетсе. Сол съемкамыз бар, кішігірім деген сияқтандай. Қол босамай қалады, сонымен аз-аз болып қалды тренировка негізі. Болады әйтеуір не бар, соны көрсетеміз ғой. Қызық бой жасауға тырысамыз енді. Бұл да кішкене характері бар жігіт. Андай физрук деп қой, кім еді ана? Вайпнот сияқты бит қамайды деп ойлаймын енді. Кішкене характер вайпнотпен шығып, ана кімдермен шығып не істеп қойған сияқты, соны вайпнот сияқты көрмей құрсын бала. Сол көріп жатқан жоқпын ғой, сол үшін айтып жатырмын да, характері бар жігіт деп жатырмын. Жақсы бір рубка, үш раундтық рубка көрсетсек, шынымен андай бойлар өзіме де қызық емес екен, бүйтіп бір екі ұрасын, ол шынымен удар алғанын ұнайды маған, удар бергенін ұнайды, ұрғанын ұнайды деген сияқты ғой. Кайфовать етесің ба? Кайфовать етесің. Кайфовать етемін, иә, шынымен андай заряжать ош ош. Андай не істеймін да, не дейді? Қызасың ба? Қызып кетемін, иә, қызамын да, ұнайды сол чувство. Біршама кайфовать етейін деп тұрсың ғой енді ертең. Жақсы кайфовать етейін деп тұрсың ғой деймін ертең. Иә, иә. Жақсы болайын деп тұр. Еламан, ақ тілекті өзің дайындап жүрсің ба? Былай морально физически дайындап жүрмін. Морально физически ма, или тек морально ма? Бәрі жағынан қасынан постоянно дайындығы. Енді бұл жігіт қол босамайды кейде, бірақ средний жақсы бой көрсетіп бұйырса. Негізі өзім қаламай едім, просто Мұраттың алдында бір терлеп алайыншы деген екен. Енді кімді берді сонымен шығайын деп. Қазір айтпақшы да айтып кетеді. Ол бұл оңай бой болмайды деп ойлаймын мен. Өз ойым. Білеміз ғой Тикош бауырымызды. Біраз терлейтіндей бой болады, өткені Тикоштың өзі де жаңағы нағыз Атыраудың жігіті ғой енді, мінезі деген енді, күші де бар деп ойлаймын, және жақсы бой болады деп ойлаймын. Ақтілек те ол біздің лигада уже қанша бой өткізді, өзінің мінезін де көрсетті, бірінші бойында да көрсетті. Сол үшін бұл бойды мен қатты күтем. Біріншіден, бұл әрқашанда менің айтарым, бұл спорт. Спортта жаңағы сендер октагонға шығасыңдар, және кімнің мықты екенін білесіңдер, да? Спортивный интерес. Просто соңғы кезде мен айтарым, жаңағы көп балалар айтады бізге, жаңағы матчмейкерлар балалар қиналып жатыр, жаңағы мен анаумен шықпаймын, мынаумен шықпаймын. Көбісі айтады да, мен қазақ жігітпен шықпаймын дейді да. Бірақ достар, менің ойым ол, әрине егер сендер бір шетелде жүріп, мысалға ше, менің ойым бұл жеке, шетелде жүріп, если они за рубежом, давайсь, тогда это, конечно, я всегда поддерживаю, чтобы казахи не дрались с казахами. Это неправильно. Неужели за рубежом, да, другого соперника не найдется, да? По-моему, на той конференции мы же разговаривали, я примерно то же самое говорю, что... Да, и это спорт. Это спорт, тут ничего такого нету. Бұл жерде ешқандай бүрге деген сенің андай ұстап қалған абидан немесе жаңағы мен оны битем, сүйтем деген жоқ. Жай ғана октагонға шығасыңдар, араларыңда жаңағы правила бойынша төбелесесіңдер, және мықтыларың жеңеді. Ол жаңағы айтып атқан мен түсінемін, ол бір-бірімен араласып жүрген жігіттер болса, мысалға ше, оларды әрине біз ешқашан картқа қоймаймыз да, мысалға бір-бірімен, которые занимались вместе, дружили. Конечно, я сам против таких боев. Но когда вот один спортсмен с другого города, другой спортсмен вообще с другого города... Ну, ты не станешь чемпионом Казахстана, если ты не выиграешь всех в Казахстане, ну, правильно вот, же? Да. То есть в той же Америке, в России, да? Россияне, они между друг другом дерутся. Это спорт. Поэтому я хотел бы сендерге соны с правильной стороны донести, дұрыс жағынан түсіндіріп, айтып, өз ойымды, достар. Сендер бұл туралы не ойлайсыңдар, комментария жасыңдар. Просто әрқайсымыз мен анаумен төбелеспеймін, мынаумен төбелеспеймін десеңдер, ол шынды айтсам, көбінесе, көбісінде ол жаңағы не сияқты да, как отговорки, да?
То есть просто он не хочет на бой выходить. Вот. А моменты, когда или они дружат, общаются... Чек, чек горит же да, сразу. Чек, чек, чек. Чеки и так выдаем, да, стараемся максимально. Но понимаете, это в первую очередь это спорт, это состязание. То есть если ты будешь каждому говорить, вот я с тем не буду, хотя ты человека знать не знаешь, да, и отказываешься от боя, то это неправильно, я так считаю. Вот. Енді сендердің бойларыңа оралсақ, жаңағы негізі мен ойлағам жаңа Бензимамен сенде қиын бой болады деп. Бірақ сен өзіңді жақсы көрсеттің. Да, техниканг да бар, да, вот. С легкостью да. Выиграл. Да. И... Я думал, у них бой по ММА, поэтому я, ну, как бы думал, преимущество было у Тикоша. А сейчас я узнаю, что бой стойкий, поэтому 50 на 50 в любом случае. Да. Енді геймплан қандай бойға? Білмеймін енді стойкі де ондай ойлап келген жоқпын, бірақ енді дайындаған заданиялар өтсе, қызық болайын деп тұр. Ақтілек, сенде қандай план стойкіға? Стойкіда біз енді профессиональный андай спортсмен емеспіз ғой. Не үйрендік, тренеріміз не үйретті, соны жасаймыз деген ойдан. Енді көрсетеді, сол октагон көрсетеді. Қызық, шынмен қызық болайын деп тұр, Тикошта, менде... Сен өзіңе қызық болайын деп тұрасың, өзіңе қызық болып тұрдашын мен. Өзіңе вызып тұрсың ба? Кішігірім, андай, проверка десе олады ол. Тексеріс, өз-өзімді. Сен мен мынау енді, сен жалпы ана келген гостарға да өзің не істемейтін қалай айтса болады қалай. Спаттяшқа соғып, сондай бір қылықтарың бар ғой негізі, ондай боласың ғой. Ага. Ол дұрыс емес деп ойлаймын, өзім саған айтып отқан болып, кезбе-кез кездесіп қалып отқасын, осы отырып отқасын, ондай дүниелер жасама келесі саған. Сен сонда қара, мен гоштарды сөйтіп ұрады екен, олар сонда Қазақстанға гоштар келсін да, сөйтіп аузына келген бәрі... Олар саған ондай әңгіме айтқан жоқ қой олар. Ол дұрыс па? Жоқ, олар саған ондай әңгіме айтқан жоқ қой саған. Келген адамдар сенмен, келген адамдар сөйдеп айтты ма, бір нәрсе айтты ма саған? Сен қазір ғана осы ситуация... Жоқ, мынаны айтып жатқан жоқпын мен, бұл ситуация дұрыс емес, мына бауырымдыққа айтып отырмын ғой өзіне де. Физрук мысалы, тоже осындай кішігірім, осындай ситуация, сол дұрыс па? Не ол физрук? Физрук деген ең бірінші соперник. Иә, иә. Сол дұрыс па негізі сенің ойыңша? Не дұрыс па? Дұрыстап түсіндіріп айтшыш. Сол айтқаны дұрыс па дейді. Ол тоже айтты ғой, типа девчонки, анау мынау. Чем Муратты айтып жатсың ба? Мұратпен Мұратпен де вайпнотты да соғып жіберді. Ну, тұрып тұрған ол дейтін некрасивый ғой, сен еркек емессің ба? Кішкене төбелес, рингте көрсет өзіңді, жасай алатын нәрсеңді. Қойшы мен. Ондай түріңді қойма маған, бауырым, сөйлесем. Қойшы мен, сондай ма. Алсын. Ештеңе демеймін. Жоқ, ол иә, жаңа әркім өз ойын айтады ғой. Иә, мнение боласың, айтып отқан ғой, түсіндіріп. Енді сен үйтіп өзіңе... Дұрыс қабылдашыш енді, дұрыстап қабылдашыш. Сенмен үйретпей қой, ең бірінші өзің дұрыстап, өзіңмен жұмыс жасап жүре берсе, мен өзімнің не істеп жүргенін білем, қай жаққа барып дұрыс деп ойлайсың ба сен өзің жасап жүрген нәрсені? Ал? Өзің дұрыстап жасап жүрген нәрсеңді дұрыс деп ойлайсың ба осылай? Ау? Подсказка беріп отыр ма саған? Ау? Подсказка беріп отыр ма? Ау деп ойланып отыр ол. Саусағыңды қайда шошытпа? Айға шошытпа деп айтсаң. Саусағыңды айға шошытпа. Қазын қумай жарым ату, не қуып отырсың? Қойш, қазы қуып отыр. Маразан барма дейсіш. Нервің ұстап отыр ғой, не болды саған? Спокойно отырса, не болды, уфлеп, афлап. Не болды енді, айтшыш енді, дұрыстап тыңдап білшеш сен адам айтып отқанда саған. Сен тыңдап отырмын ғой менде. Енді қандай қазылар құсап, не істеме, ар жақтан ба натуре, дұрыстап тыңдап. Өзім білем мен, қалай отырамын, өзім қалай ұстаймын, сен үйретпей ақ қой маған. Сөйтіп ей, андай ыржыңдамай отырсыш енді нормально. Е, қойшы, солай ма? Е, натуре, басты кетіріп отыр мынау. Түсініп отыр, бір-бірің шатырларың тайып отқан сияқты ғой. Жоқ, мен мынаны жігіп берем деген. Жоқ, сен ибо ыржың-ыржың ибо анау дейді натуре. Жоқ, Тикошта түсініп отыр, менде. Жоқ, мен саған айтқан нәрсені как дұрыстап принимать етіп білшейші. Иә, иә, бауырым дұрыс айтасың деген сияқты, дұрыс болса, дұрыс емес болса, дұрыс емесін айт, ыржың-ыржың келіп алған. Сенікі дұрыс емес, бауырым, мен айтасаңшы. Айтасаңшы, тыңдашы бауырым, сенікі дұрыс емес, өйткені қазір сен айтып отырсың да, не үшін бойсыңдар дұрасың деп ше. А то вошел бауыр үшін қазір, қырғыз бауырымыз бірінші уақытта тепті. Сен Ақтекке қарағанда сен жақсы отырып, сен азырттпадың ба сол кезде бауырың үшін? Оны айтып отырған жоқпын мен. Мынау бауырымыз тем более, сен қозғамай ақ қой, бірақ артық кетті де. Оны айтып отырған жоқ. Мен есіне нәрде бауырым төбелесіп жатса, мен бауырым төбелесіп жатса, өздері төбелеседі. А если оған біреу жабылып жатса, мен фарш қылып жай аламын.
Если узен досым мен бирумен разнараз түлүшүп атса жалып кетпейм го бар. Жок, азыратпайсызбы казак мен вообще на эту тему айтып аткан жокмун. Азыратып аткан жок ол. Жок, вообще айтып отсоң гостор деп. Каша айттым мен гостор, алмадым. Гостор туура эмне айтып отсоң? Мен сага согушуп айттым. Мен алдында айттым го, мына эмес деп. Ачко жиндан келип отурмун. Жокмун деп, биресе эмне айтып атсың вообще мен түшүнбөйм. Мен сага басында айттым го, мына тема эмес деп. Мен сага айттым Мурат дедим, вайп нот дедим. Сен бауыр Мурат менен конференция болгон жоксуң, сен лично болган задевай деткен экен, Мурат өзүнүн алды. Сен ол жакта болмагандан кийин аны козгомой койбой акта. Хорошо, бауырым. Мына жактагы тема ошол жакта сөйлөшөйк. О, публикага чыгып кеткенсиң, козгойбой, Мурат. Мурат дейсин, бунун иштеп жүргөн тирлиги үчүн сен жооп бермейсиң, бауырым. Ар ким өзү үчүн жооп берет. Жок, мен сурап аттым, мен аны неге сурамайм, брат мен. Мен сурайтын личканы сурасайчы, аны ачко жыйнамай. Ачко жыйнап аткан жокмун, брат. Азыр тема козгосой, мен түлүшпөйм, аны мен түлүшсөм болот, Актылек менен. Жок, азыр тема козгосойчу, сен бурулар капацитет бермей. Неге мен бурунгу айтам неге айтпайм? Актылек сөйлөсүн да. Сөй айтам. Казыр эл аман экелеринде бой болмайды. Сөйлөгөндө мен айтатынымды айттым, билмейм, тыңдап отурмун калганын. Болду, экөөнү бит экөө. Бойго дайынсыңдар. Э, дайын. Жакшы кызык бой көрсөтөмүз. Кызык бой болот, э. Онда стердаун жасайк. Мен ак коеюн мына жерде се баарын жакшы көрүп атканбыз. На уважение, пацан, на уважение. Все нормально. На валар тұру керек. Артық кетсе деген ой енді былай көрінгенде. Е, достар, сауысты. Енді конференциядан конференция, напряженный бәрі енді. Бәрін қызусыңдар, бәрін түсінем. Әр қайсымызда өзінің адамның өз шындығы барды. Неге, қалай, мысалға. Енді мен тек өзім шетінен ғана айталам, қалай мен өзім көретінді. Бірақ мен оны ешкімге навязывать ете алмаймын да. Мысалға, менде де мысалға болады моменттер, мен өзімнің видением, ситуацияны көретін жерлерім болады. Бірақ мен ешқашан бұруды осуждать ете алмаймын. Мысалға, жаңағы сендерде бір ситуация болып қалады, мысалға, жаңа бірдеңе айтасың, сөйлейсің, оған да мен мысалға саған ештеңе айтпаймын ше. Ақтілекке де әрқайсыларың, ол ең бастысы өздерің білетіндей, ол өздерің таңдаған жолдарың. Соңында ол сөздерге жауап беретін мен емес, басқа біреу емес, ол өздерің. Сол үшін әрқашан қанша көтер аласың, сонша сөйлей аласың ғой енді, шыны керек айтқанда. Сол үшін әркім өз-өзіне жауап береді, тем более бізде ертең октагонға шығамыз бәріміз. Сол үшін азақ уақыт қалып, сол жерде кімнің кім екенін октагон көрсетеді ғой. Давайсы. Достар, біз осымен біздің пресс-конференциямызды аяқтаймыз. Сіздер міндетті түрде біздің каналға тіркеліңіздер. Комментарияда қай байетске жаңағы үміттерің бар, кім ұтады деп ойлайсыңдар, соның бәрін жазып кетсеңдер, бізге ол өте маңызды. Вася, я думаю, была интересная конференция. Да, очень интересная. Очень-очень интересная, очень суетная, как обычно. Да? Поэтому, друзья, попрошу вас обязательно подписаться на наш канал Рух, оставить в комментариях, что вы думаете о ситуациях, потому что мне очень важно ваше мнение. У нас на конференции каждый раз происходят сотни разных ситуаций, моментов, кипиши. И всегда в комментариях я читаю, бывает очень много здравых комментариев, где люди на самом деле правильно излагают свои мысли и видение какой-либо ситуации. Да, поэтому, ребята, обязательно пишите в комментариях. У нас на конференциях разные ситуации бывают. И, возможно, мы иногда что-то где-то упускаем, пропускаем, не замечаем. Нам важно ваше мнение. И, конечно же, обязательно подпишись на наш канал Рух Файтинг, напиши в комментариях и поставь свой лайк. До следующих выпусков.